Киркулктерлы жеңіс мерекесіне әзірден ақ қызу дайындыққа кірісіп кетті. Қазір данк обелискісіне жөндеу жасалып жатыр. Сонымен қатар соғыста із-түссіз кеткен 5000 адамның аты жөні жазылған боздақтар атты еске алу кітабының жалғасы жарыққа шығатын болды. 9 мамырға дейін Павлодарда Отан соғысының батырларына арналған барлық ескерткіштер ретке келтіріледі. Ал данк обелискінде кең ауқымды жөндеу жұмыстары басталды. Майданда қаза тапқан 20 мыңдай жауынгердің есімі алтын әріппен жазылып, саябаққа ертеректе төселген тастар гранитпен алмастырылатын болды. Мәңгілік алау толық жаңартылады. Жаңадан мәңгілік алау орнататын, оны автоматты түрде жұмыс істейтін заманауи құрылғымен алмастыратын кез жетті. Атай тұрғанда кез келген жағдайда сөнбеуі тиіс. Бұдан бөлек, данқ алаңындағы стела ескерткіш тақталарда жаңартылады. Ұлы жеңіс мерекесіне облыстық мұрағат қызметкерлерінің дайындығы ерекше. Енді аз күнде боздақтар еске алу кітабының 4-ші томы жарыққа шығады. Бұрынғыларынан айырмашылығы көп. Майданға аттанған әрбір жауынгер туралы кеңінен мағлұмат берілген. Демек, оның қай бөлімшеде соғысқаны, әскери госпитальға түскені және қайда жерленгені, тұтқынға түскендерінің қай лагерге жіберілгеніне дейін ақпарат алуға болады. Қазір біздің дайындап отырған сол облыстық боздақтарға қосымша ретінде, 4-ші том ретінде үлкен бір ғылыми зерттеу, жинақтау жұмыстарын жүргізіп, 5000-нен астам павлодар тауып отырмыз. Ол адамдардың ішінде павлодар облысына шақырылған, немесе павлодар жерінде туған адамдар. Қан майданда қыршын кеткен боздақтардың өмірі жайындағы әрбір ақпарат маңызды. Оларды іздестіру жұмыстары жалғаса береді. Ал майдан жолы іздестіру экспедициялық тобы биыл Қазақтың батыр қызы Мәншүк Мәметова жерленген Невель қаласына барып, жерлес жауынгер Әбілқайыр Баймолдинге мемориалдық тақта орнатуды жоспарлап отыр. Қарлығаш Қасиетова, Арман Якубов, Алексей Мельницкий, Павлодар.